Ассаламу алейкум, қазақ елі. Бүгін күн сейсенбі, аптаның айшықты жұлдызы, сағат тап қазір 7:30, жаңатаң таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы. Сейсенбі сәтті болсын деген әдемі тілекпен біз бағдарламамызды бастаймыз. Армысыздар, таңмен таласа оянып, ризық несібеге кенелген көрермендерімізге күндеріңіз мәнді өтсін деген тілектеміз. Ерте тұрып, жаңатаң бағдарламасын көру бүгінгі күніңіздің сәтті бастамасы екені сөзсіз. Күн сәтті өту үшін тағы не істеу керектігін дәл қазір өздеріңізбен бөлісуге дайынбыз. Енді адам өмірінің шамамен 20 мың сағаты таңғы уақыты екен. Дәл осы уақыты біз бос өткізеді екенбіз. Әр таңда қанша пайда бар екенін білмей жатамыз. Соны түзету үшін біраз кеңестермен тістермен бөлсейік. Егерде миымыз таңда серпінді жұмыс жасайды деп ойласақ, ойлаш, неге ауыр істерді біз ертеңге қалдырмаймыз? Таусылмайтын қоңырауларға, болмаса әлеуметтік желідегі смс-терге түстен кейін жауап беруге де болады. Білесің бе, тіпті жаттығу залына да түстен кейін кешке таман барған жөн. Енді ертеңгі күннің ауыр болатынын білсеңіз, бүгінгі 15-20 минутыңызда ертең атқарылуы керек іске арнаңыз, одан шаршап қалмайсыз. Ұйықтар алдында киімдеріңізді түктеп, таңғы асыңызды дайындап қойсаңыз, таңертеңгі біраз уақытыңыз үнемделеді, соны естен шығармаңыз. Өте дұрыс, сенмен толықтай келсем. Таңғы ас күннің бастауы, сол себепті қара су болса да ішіңіз. Алдыңыздағы таңғы ас көп болса, оны өзіңізбен бірге ала кетіңіз. Ара-арасында жеп тұру керек. Себебі таңда асқазанға салмақ түсіруге болмайды. Ол кезде күні бойына асқазаныңыз ауырып, өзіңіздің берекетіңіз кезет, жұмысыңыздың да мәні қалмайды. Ең дұрысы, ұйқыңызды ашатын, бойыңызға сергектік беретін, денеңізге жан жүгіртетін дәмді шай ішіңіз. Күніңіздің сәтті өтуіне бірден бір септігін тигізетіні хақ. Иә, Мира, дұрыс айтасың. Бар болған осы, жақындарыңызға жылылық сыйлап, өзіңізге жақсы көңіл күй қалыптастырыңыз. Енді бүгінгі эфирдің тізгінінде Мира және де мен Ақниет Жеткірбай бір сағат көлемінде сіздерге тамаша энергетика сыйлауға барынша тырысатын боламыз. Сондықтан Рика телеарнасының алдына жайғасыңыздар. Сіздерге әсем әуен, қызықты мағлұматтар барлығын ұстатын боламыз. Позитивті көңіл күй сыйлаймыз. Ең бастысы, өміріңізде барлығы жақсы болатынан үмітіңізді үзбеңіз. Өзіңізге сеніңіз, бағалаңыз және де өзіңізді жақсы көріңіз. Білесің бе, негізі өзіңді жақсы көру жай ғана мен өзім жақсы көремін деген сөз емес, ол өзіңнің сүйікті ісіңмен айналысу, қалаған дүниеңмен айналысу, болмаса өзің қалаған тіпті қарапайым өзің қалаған киімді кию. Мысалы, мен бүгінгі эфирге өзімнің сүйікті дүкенінен өзім қалаған образбен келдім. Қандай әдемі, иә? Керемет. Біздің құрметті келіншектерге, көрермендерімізге дәл осы дүкенге баруға кеңес беремін. Сізде өзіңізді әдемі, бақытты сезініп, жарқырап жүргіңіз келсе, міндетті түрде модный бутик дүкеніне барыңыздар. Мекен жайлары Шығыс базары, 1-ші этаж, 34-ші бутик, және де 11-ші шағын мөлтек ауданы, 81-ші үй. Ол жерде Түркиядан әкелінген сапалы, ең сәнді киімдер. Сіз әдемі болуға лайықсыз. Дұрыс емес пе? Иә, өте дұрыс айтасың. Енді үміт деп жатамыз, үміт бұл адам баласының ең нәзік тұсы. Әр істеген ісіңізге деген сенімділік сізді алға жетелейтін болады, ал сенімді қалыптастыру үшін біреуден білім іздеудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Өте дұрыс, тек қана өзіңізден бастаңыз. Негізі әлемді өзгерткің келсе, өзіңнен баста деп айтады, иә? Бұл сөздің өзіңізге деген сеніміңіз, егер сіз өзіңізге сене білетін болсаңыз, онда барлық әлем сіздің артыңыздан ереді. Иә, сонымен қатар түнде ұйықтар алдында ертең орныңыздан ерте тұрамын деп іште ойлаңыз. Сіз міндетті түрде ерте тұрасыз, өйткені сіздегі сенім ағзаңызда сол сәтке дайындайды. Кешікпеу үшін кешікпейтініңізге әбден сеніңіз. Немесе көлік ішінде келе жатып кептеліске тап болсаңыз, ешқандай да саспаңыз. Кептеліс сіздің ойыңызда маңызды рөл алмау керек. Өйткені кептеліс тек қана бір сәттік жағдай, иә? Ал кептелісте қалмайтыныңызға іштей сеніңіз, сол кезде жол сіз үшін әрдайым ашық болады. Енді ең бастысы, сенімге селкеу түсірмеңіз. Кез келген рухани, материалды қажеттіліктерге сенім керек. Бізде бәрі жақсы болады, яғни бізге сеніңіз. Міне, бізден сіздерге осындай керемет мотивация. Күніңізді жаман жаңалықтардан, сенсіздіктен, кереғар ойлардан бастамаңыз.
мотивация жоспарлаудан бастаңыз. Енді, Мира, көрімендер білмейм, ал өзің керемет мотивация алдым. Осындай керемет көңілкейді бағдарламаны біз әрмен қарай жалғауға әзірміз. Таңды тамаша пейілмен қарсы алып, егіске ұмтылған көрермен еттеріңіз оң болсын. Қайырлы таң дейміз тағы да. Жаңа таң әдеттегі де сейсенбілік санын бастады. Және барлығымызға сәттілік серік болсын дейміз. Адал еңбек мол табыс, бедел берекет, ырыс қот тілейміз, армысыз көзі қырағы көрермен. Тәңірдің тағы бір таңын ақ пейілмен қарсы алдық. Барша біздің көрермендерімізге өнімді, жемісті, сәтті, қызықты, жақсы ақпаратқа толы күн тіледік. Енді күндер сырғып өтіп жатыр, барлығымыз білетіндей, аққан суға екі рет шомыла алмайсың дегендей, өтіп кеткен күндерді еш қашан қайтара алмаймыз. Өтіп кеткен мезеттер еш қашан қайталанбайды. Сондықтан әр уақытты, әр мезетті бағалай білген үшін осы жерде Қадыр Мырзалиннің тамаша өлеңі есіме оралып тұр. Арттағылар бесік жыр, бесік үйің, есіл туыс, есіл жұрт, есіл бойым. Жылдар өтсе мейлі ғой, өте берсін, сәттер өтіп барады. Осы қиындықты әрбір сәтімізді бағалай жүрейік. Көте дұрыс, тек уақытты ғана емес, жалпы жақындарымызды да ұмытпайық. Олармен өткізген әрбір сәтімізді бағалайық. Аққудай адалым, пәк сенің жанарың, ешбір жанға қарамай жүрген ақ қардай арыңды, мақпалдай жаныңда бақтым деп бағалаймын деп мен деп әндететін Қайрат Нұртастың бағала әнін сізбен бірге тыңдап, содан кейін бағдарламамызда әрмен қарай жалғайтын боламыз. Мені бағала, бақытым байлығым.
Нұр төгілер көздеріңнен күлімдесең, қайғы мұңнан ажарың бүлінбесін қиындықта мұңайыма түңілмесен, бәрі жақсы болады күліп жүрсең. Сынар талай алда өмір сынақтары. Сен сонда да тауыңды құлатқан. Пақ шіркін. Қандай жағдай болмасын, бұл тартынан әр қашанды күн шығарын ұмытпағын. Күліп оянған бүгінгі күнді бізбен бастаған көрермендеріміз аман есен сіздер ме? Бүгінгі күндеріңіз берекелі, мерекелі өтсін. Бұл жаңатан таңға ақпараттық саз бағдарламасы. Иә, күліп жүр, күлдіріп жүр, бірақ күлкі болма. Осы қағиданы ұстанып, өмірге күле қараңыздар. Таңғы ұйқы деген шіркін тәтті ғой, иә? Жылы көрпенің астында ұйқымыздан ояна алмай, көзімізді тырнап, әрең ашамыз. Амалсыз тұрғаннан соң тезірек кеш бітсе екен деп ұйқыны ойлап кеші деп отыратынымыз өтірік емес. Иә, әрине, өте дұрыс айтасың. Сонда да таңды көтеріңкі көңіл күймен атыру керек екенін біле тұра алтын уақытымызды ұйқыға ұрлатып жүреміз. Осы дерттен арылыңыздар. Ерте тұрып, күніңізді жоспарлап, әр күніңізді өнімді өткізіңіздер. Иә, күлкінің төресі кез келген күйзелісті, жүйкедегі жүкті жеңіп шығатыны ол шынайы күлкі. Келісесің бе? Иә. Күл, күлсең, әлем сенімен бірге күлетін болады дейді. Ал жылаған кезде сенімен бірге қасында ешкім жыламайды деп. Элла Уиллер. Үнемі жылы жымиып, көңілді жүруге тырысайықшы. Иә, өте дұрыс айтасың. Күліп, көтеріңкі күйде жүретін адамдар сондай жанға жылулық сыйлайды. Ондай адамдармен көбірек уақыт өткізгін келеді, көбірек сөйлескін келеді, жылы энергия сыйлап жатады. Әрине, күліп жүретін адамды бақытты деп үнемі айта алмаймыз. Дегенмен, ондай адамды мен мықты адамдар дедім. Себебі оның жан дүниесінде не болып жатқан білмейміз, бірақ сонда бір қиындық күйзеліске қарамастан барлығына күліп жүретін адамдар нағыз батырлар десе болатын шығар. Толықтай келісемін, біреудің проблемасы өзге біреуге керек емес, сол арқылы өзгенің көңіл күйін түсірудің өз басым қажет жоқ деп ойлаймын. Өте дұрыс, мен де дәл сен сияқты есептеймін. Ал Gallup Global Emotions Report зерттеу агенттігі әлем халықтарының күйзеліс жағдайын анықтау үшін 140 мемлекетте зерттеу жүргізген екен. Соған байланысты 150 мыңнан астам адамнан сауалнама алған. Иә. Енді зерттеудің нәтижесін айта кетейік, сауалнамаға қатысқан әр 5-ші адамның ашулы екені анықталған. Жыл сайын дәстүрлі түрде жүргізілетін зерттеу адамдардың көңіл күйін сарапқа салады. Gallup баяндамасында әлем бойынша күйзеліс артып, халықтардың ашулы бола бастағанын жазылған екен. Ал Парагвай тұрғындары әлемдегі ең көңілді екені анықталған. Ал америкалықтар керісінше әлемдегі ең ашулы халықтар қатарынан көрінді. Ең позитивті халықтар тізіміне Парагвайдан кейін Панама, Гватемала, Мексика, Эль-Сальвадор тұр. Ең төмен орында Чад, Нигер, Ирак, Иран халықтары кіреді екен. Иә, қымбатты телекөрермен, сондықтан да әрқашан күліп жүрейік, таңда тамаша энергетикамен, позитивті көңіл күймен бастайық. Сол күні, бүгінгі жалпы күніміз жақсылықты өтетіні әрине сөзсіз. Қымбатты телекөрермен, бізде санаулы минуттарға жарнама, санаулы секундтардан кейін біз арнамызға қайтадан оралатын боламыз. So that you don't know where my heart is at. Don't want you to know. Есілсін жаңа таңның шаттығы үні, таңның да осы емес пе тәттілігі. Көрермен күндеріңіз сәтті өтсін, дәл бүгін сейсенбінің сәтті күні. Әр таңын жаңа таңмен қарсы алатын құрметті көрермендер, таңдарыңыз қайырлы болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, апта тек қана жақсы жаңалықтарға толы болғай. Енді Мира, өзіңде енді вакцина салдыру ойыңда бар ма? Жалпы енді Қазақстанда екпе алғандардың саны қазір 1,350,000-ға жуықтаған. Бұл жалпы халықтың 7% ғана, ал екпенің екі компонентінде салдырғандардың саны 300,000-ға да жетпейді екен. Апта басында халыққа коронавирусқа қарсы отандық вакцина егіле бастаған, әзірге 50,000 дозасы ғана таратылған. Иә, бұл соңғы жаңалықтар легі болса керек. Ал шынын айтсам, мен де өз басым вакцина салдыруға әзір дайын емес сияқтын. Оның себебі мынада деп ойлаймын, біз жалпы біздің халық әбден-әбден ауырып, болғаннан кейін барып қараламыз ғой дәрігерге, дәл сол сияқты.
Енді әзірге өзінің денсаулығымнан ондай бір симптом байқамағандықтан вакцина салуға әзір дайын емеспін деп ойлаймыз. Сен өзіңнің көзқарасың қалай? Я менде вакцина салдыртқым келмейді. Енді халыққа кереғар ойда емеспіз, әркім өзі қалағанша істейтін белгілі. Енді қазір қай вакцина жақсы деген сұрақтар туындап жатыр. Енді талқыланып жатыр, ал еуропалықтар Спутник V вакцинасын алу үшін Ресейге ағылуда. Шекара жабық, бірақ норвегиялық турагенттік Ресей билігімен келісіп вакцинация турын ұйымдастырып бастады. Тур құны 1200 евро мен 3000 евро аралығында, оған ұшақпен барып қайту билеті Мәскеудегі 4 жұлдызды қонақ үйде 22 күн қону және Спутник V екпесін салдырту кіреді екен. Германияның Франкфурт әуежайынан шыққан алғашқы рейспен 50 адам Мәскеуге аттанды. Туркомпания өкілдері әзірге аптасына 80 адамнан апаруды көздеп отыр. Міне осылай жалпы. Соңғы жаңалықтар бойынша негізі вакцина бедеулікке әкеледі деген бір пікір қалыптасты. Ол пікір кереғар, ол пікір жалған. Ол барысында Эксперт Хаб Қазақстан жобасы аясында өткен дөңгелек үстелде дәрігерлер вакцина туралы бірқатар тың деректермен бөлісті. Сол жерде мамандардың сөзінше, негізі жүктілікті жоспарлап жүрген келіншектер бір ай бұрын вакцина салдырса болады, ал егер де жаңа босанған болса, онда оның ешқандай да бір кедергісі жоқ, зияны жоқ, салдыра беруге болады екен вакцинаны. Ал балаға жаңағыдай вакцина сүт арқылы барады деген қауесеттердің барлығы жалған ақпарат. Сондықтан ондай нәрсеге ермеңіздер. Енді вакцинаны ораза кезінде де салуға жалпы рұқсат еткен. Осыдан айтарымыз, ең бастысы өзіңізді ойлап, денсаулыққа бей-жай қарамау керек. Бір жеріңіз ауырды ма, дереу дәрігерге қаралыңыз. Көзіңіз бұлдырап, басыңыз айналса, тез арада офтальмолог дәрігерге жазылыңыз. Қайда барам, кімге барам, кімге жазылам, қымбат емес пе деген сияқты сұрақтар бізді мазалайды. Енді мен Оптика Плюс салонына барыңыздар деп кеңес айтамын. Қазір оларда көзілдірік жақтауларына 20% жеңілдік және тегін диагностика. Мекен жайлары Әлия Молдығұлова даңғылы 57Г, байланыс номері 8-776-023-40-00. Енді бүгін 11 мамыр, 7-9 мамырдағы мерекелерді артқа тастап, бүгін барлығымызға жұмыс күні ауарайына қарасақ, көптем өз орнын жазға берген сыңайлы. Жаз мезгілін асыға күтетін жандардың қатары көп деп ойлайым. Демалыс күндерін біздің көрермендеріміз жақсы өткізді деген ойдамын. Ал 11 мамырда қандай мерекелер тойланады деген соған бір шолу жасап өтейік. Әрине, онсыз болмаз. Бүгін астрономия күн аталып өтеді. Бұл мейрам жылына 2 рет көктемде және күзде тойланады екен. Бүгін көктемгі астрономия күні әдетте сәуірдің ортасынан бастап, мамырдың орта кезіне дейін сенбіде тойланады. Астрономия күні 1973 жылы Калифорнияда аталып өте бастаған екен. Сонда бүгін Беларусь Республикасының мемлекеттік елтаңба және мемлекеттік туының күні екен. Енді білесің, Ағнет, барлығымыз әр елдің өзінің туы болады, елтаңбасы, әнұраны болады, рәміздері. Жалпы осы күнге дейін өсімдікті, жыланды, бір жүгіртпе жолды, сондай басқа мемлекеттің туларын көріп пе едің? Енді тулардың атауын тізіп шыққаннан кейін бірден есіме түсіре алмай отырмын. Қазір енді мүмкін көрсем көзбен, көрдім бе жоқ па айтар едім. Қызықты дерек айдарына кезек берейік. Бүгінде әлемде әлемдік қауымдастық мойындаған 200-ден астам мемлекет бар. Олардың әрқайсында өздеріне тиісті ерекше белгілері. Соның ішінде елтаңбасы, әнұраны мен туы бар. Сонымен бірге көбінесе мұндай кенеп маталар бір нәрсені әлде қайда айқын көрсетіп қана қоймай, сол елдің қызықты тарихын дәлме-дәл айтып тұрады. Тіпті өнер туындысы ретінде қабылданатын тулар да бар. Міне осы түрлі түстілердің ішінен біз ең айрықша мемлекеттік рәміздерді таңдап алдық. Жүгіртпе ту. Мен аралының рәмізі осындай боп табылады. Бұл аймақ Ирланд теңізінде Англия, Шотландия және Ирландия аралында орналасқан. Арал Британ колоннасының мемлекеттік иелігінде. Ту тікбұрышты қызыл кенеп матадан жасалған, ортасында ұлттық белгі трискелион орналасқан. Жүгіріп келе жатқан бұл үш аяқ бір-бірімен біріктіріле отырып, жұлдыз тәрізді әлденені құрайды. Грек тілінен аударғанда бұл рәміз үш аяқпен жүретін дегенді білдіреді. Ол адамдар ойлап тапқан өте желгі рәміз.
негіздердің бірі. Трескелеонның суретін Италияның солтүстігіндегі тарихтан бұрынғы үңгірлерден, сонымен қатар грек сауаттары мен 6-8 ғасырлардағы тиындардан тапқан. Ең гуманистік ту. Швейцария туы тік бұрышты болып келмейтін әлемдегі мемлекеттердің арасындағы екінші ту болып табылады. Бұл рәміз қызыл шаршы түрінде ортасына ақ түсті айқыш түтесінен бейнеленген. Сонымен бірге айқыштың ұштары қызыл матаның жиектеріне дейін жетпей. Ту ресми түрде 19-ші 100 жылдықта ұлттық рәміз ретінде бекітілген. Мұхитқа бөлінген ту. Мариана аралында Гуам мемлекеті орналасқан. Өктіс, түсінгеніміз бойынша аралды барлық жағынан қоршап жатқан тынық мұхитті білдіреді. Ал қызыл жиектеме Испания мен Жапония басқыншылығы кезінде төгілген тұрғындардың қаны. Алғашында тудың қызыл жиектемесіз нұсқасы бекітілген. Бұл 1917 жылы 4 шілдеде болған. Ал 1948 жылы бұл мемлекеттік рәміздің қазіргі нұсқасы жарық көрді. Тудың ортасына Гуам мемлекетінің елтаңбасы орналастырылған. Пішіні бойынша ол жергілікті тұрғындар соғыс кезінде және аңшылыққа пайдаланған алғашқы базальтті қаруды еске түсіреді. Созылыңқы сопақшаның ортасында Гуамның астанасы Хагатли қаласының мүйісі бейнеленген. Онда Самао және Полинезия халықтары арасындағы өте танымал қайығы жүзіп жүр. Сондай ақ тудың ортасынан кокос пальмасы өскен жағалауды, жергілікті өзенді және жартасты көрге болады. Сол жерде мемлекеттің атауы Гуам қызыл әріптермен жазылған. Стандартқа сай емес ту. Әдетте ұлттық тулар тік бұрышты пішінде болып келеді. Алайда жалпыға бірдей қабылданған векселология қағидаларына бағынбайтын ту да бар. Ол айрықша рәміз Непалға тиесілі. Ол бірінің үстіне бірі қойылған екі қызыл үш бұрыштан тұрады. Кенеп матаның жиегі толықтай көк түспен көмкерілген. Түс таңдаулары толық ақталған. Қызғылт көк елдің ұлттық түсі болып саналады. Ал көк түс бейбітшілікті білдіреді. Үстіңгі үш бұрышта ақ түсті ай орналастырылса, төменгісінде күн бейнеленген. Бұл жерде ай мен күннің бейнеленуі Непал мемлекеті де ай мен күн тәрізді ұзақ өмір сүреді дегенді білдіреді екен. Ал енді ең өсімдікті туға тоқталайық. Өздігінен басқарылатын Норфолк аумағы тынық мұхитта Австралиядан шығысқа қарай орналасқан. Бұл кішігірім мемлекеттің туы Канаданың туына қатты ұқсайды. Бұл тудың жиектерінде де ашық түсті жиектеме, ал ортасында ақ жолақ бар. Дәл сол жолақта елдің басты белгісі орналасқан. Канаданың туында үйеңкі жапырағы бейнеленсе, Норфолк туында бүтіндей ағашқа орын берілген. Мұнда тек осы аралда өсетін жергілікті қарағай суреттелген. Тудың екі жағындағы жасыл түсті жолақтар жергілікті бай флораға арналған. Ең жыланды ту. Кіші Антиль аралдарының құрамына кіретін Мартиник аралының өзінің ресми туы бар. Ту жыландар стилінде бейнеленген. Бұл бауырымен жорғалаушылар туда кездейсоқ бейнеленбегенін айта кеткен жөн. Аралда сылдырмақты жыландар шынымен де өте көп. Бұған қоса жергілікті аңыздарға сүйенсек, Мартиникаға жыландарды қоныс аударушы плантация егерлері әкелген деседі. Ең қанық ту. Бұл тарихи ту да Францияға тәуелді аумаққа тиесілі. Сөз Атлант мұхитында орналасқан Сен-Пьер және Микелон аралдары туралы болып отыр. Ту шын мәнінде геральдикалық елтаңба болып табылады. Кемесі бар негізгі бөлігі мұхитты және қайықты алғаш ашушы Жак Картені білдіреді. Ал енді ең халықаралық туға тоқталайық. Алғашында әлдекім жай әзілдеп Ұлыбритания мен Еуропалық одақ туларын америкалық тип бойынша композиция түрінде қоса салғандай болып көріну мүмкін. Шын мәнінде бұл Кук аралдары мемлекеттік құрылымның шынайы туы. Бұл жерлер тынық мұхиттың оңтүстік бөлігінде жатыр. Аралдар ағылшын теңіз саяхатшысының құрметіне аталса да, ол бұл аралдарды алғашқы ашушы емес. Ол бұл аралдарды Херви аралдары деп атаған. Ал мұхиттағы бұл құрғақ тілім жерлерді испандықтар тапқан. Армансыз адам қанатсыз құспен тең демекші, армансыз адам болмайтына рас. Және сол армандардың түптің түбінде орындалатына сеніңіздер. Үй алуды жоспарлап жүргендерге айтар ақпаратымыз бар. Әр бағдарламада Касим Груп компаниясының абырой тұрғын үй кешені туралы айтып, пәтерді қандай жолмен алуға болатынын айтып келдік. Енді Касим Груп Ақтөбеде екінші тұрғын үй кешенін салуда қазіргі уақытта бастағанын айтамыз. Әлия тұрғын үй кешені Бац 3 микрорайонында орналасқан кешен.
кешен 5 қабатты болады, үйлерге сатылым басталды. Толық ақпарат алу үшін 847-207-0404 немесе 877-206-207-0404 байланыс номеріне хабарлассаңыздар болады. Кешенің ғылыми мәдениеттің маңызды объектілеріне жақындығы оның үлкен артықшылықтарына жатады. Жоба автор әлемі, теннис орталығы, медициналық және білім беру мекемелерінің жанында инфрақұрылымы дамыған ауданда орналасқан. Сондай-ақ тәулік бойғы бейне бақылау, оқшауланған қауіпсіз аула, бұны да тұрғын үй кешенінің басты артықшылықтарына жатқызбасқа болмас. Енді келесі кезекті бүгінгі күніміздің жалпы көрермендеріміздің көңіл күйі қалай өтетінін білу үшін Жұлдыз жорамалға кезек берейік, арнадан алыстамаңыздар, содан кейін қауышатын боламыз. Демалысты жағымды таныстар мен романтикалық кездесулер үшін босатыңыз. Қарым-қатынаста болғандар үшін максималды міндет бұл жан серігі мен жарылыс қақтықстарынан аулақ болу. Сабырлылық пен жанашырлық сізге көмектеседі. Жұлдыздар сіз үшін ең жағымды махаббат сценарийін дайындаған сияқты. Сондықтан мазасыз ойлардан аулақ болыңыз және сол сәттен ләззат алыңыз. Енді рахаттанып, сөзсіз бақытты аяқталатын романтикалық фильмінің кейіпкері ретінде сезінетін уақыт келді. Егіздер. Мамыр айына деген махаббат болжамы сүйіктіңізбен үйлесімділік пен жайлы сәттер күтілуде. Барынша ләззат алыңыз. Шаян. Сіздің жүрегіңізге өзгеріс қажет пе? Сізді жұлдыздар естіген сияқты. Қарым-қатынастарыңыздың жаңа кезеңіне дайындалыңыз. Бәрін өзгертетін қиын, бірақ өмірлік таңдау жасауыңыз әбден мүмкін. Арыстан. Сізге тосын сыйлар ұнай ма, жоқ па? Мамырда сізге арналған екі нәрсе бар. Олар жағымды болуға уәде береді. Сіз бәрін дұрыс түсіндіңіз. Сізді дәл сол адаммен кездесу күтеді. Бикеш. Жақында сіз өзіңіздің серіктесіңізге деген сүйіспеншілігіңізді қанша рет айтып, жылы сезімдеріңізді айттыңыз. Егер нәтижелі нөл болса, оны шұғыл түрде түзету қажет. Таразы. Абайлаңыз, сіздің махаббат қайығыңыз күнделікті өмірде апатқа ұшырауы мүмкін. Сақтық шараларын жасап, өмірлеріңізді түрлендіріңіздер. Сары шаян. Құмарлықтар ең жоғары деңгейге дейін қызады және кез келген тұрмыстық ұсақ тек сізді ашуландыруы мүмкін. Болып жатқан оқиғаларға философиялық тұрғыдан қарауға тырысыңыз. Бұл жағдайдан сіз жеңімпаз ретінде шығуыңыздың жалғыз әдісі. Мерген. Адамды табу үшін алдымен өзіңді табу керек. Сіз өзіңіздің өміріңізді қалай көресіз, кіммен және қайда барғыңыз келеді, қандай амбицияларды жүзеге асырғыңыз келеді. Басқаша айтқанда, мамыр рефлексиясының жемісті уақыты. Тау ешкі. Сіз өзіңізді романтикалық голливудтық фильмнің кейіпкерімін деп елестетіп сценарийіңізді ойлап табыңыз. Өзіңізді тыңдап, тілектеріңізге құлақ салыңыз. Көктемнің соңғы айы сізге қатты сезінбеген эмоцияларды уәде етеді. Осы сәттен рахат алып, нағыз жаздасыға күтіңіз. Суық қойғыш. Жұлдыздар мамыр айында жағдайды ретке келтіру жаман идея екенін ескертеді. Сізден талап етілетін нәрсе позитивті толқынға икемделіп, ағынмен жүру. Балықтар. Жаңбырасында билеу, ұзақ жүректен шыққан әңгімелер, сәнді верандада шарап пен бір көрпемен екі адамға арналған романтикалық кеш. Міне, идеалды махаббат көңіл күйі осылай көрінеді. Мамыр айында сізді осы күтіп тұр. Ең бастысы ашық болу және жаңа нәрсеге қадам басудан қорықпау. Ертесімен еңбекке кіріскен ардақты ағайын, бүгінгі күндеріңіз есем сәтті күнге толы болсын, көңілдеріңізге қуат, бойларыңызға шуақ тартсын деген әдемі тілекпен біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғаймыз. Студиямызға жайғасқан қонағымыз бар, таныс болыңыздар. Ақтөбе қалалық жастар ресурстық орталығының басшысы Қалдыбай Нұрсұлтан. Қош келдіңіз. Қош келдік. Көңіліңіз қалай? Өте керемет, өздеріңізде. Ұйқыңыз қандай? Бәрі. Өте керемет, рахмет. Күніңіз жалпы қалай басталды бүгінгі? Бүгінгі күн әдеттегідей ұйқыдан ертесімен тұрып, жақсы көңіл күймен жұмысқа келумен басталған болатын. Біздің күнделікті күніміз осылай басталады. Өте жақсы. Енді сұхбатымызды мынадан бастайықшы. Жалпы карантин осы жастар ресурстық орталығының жұмысына қандай әсерін тигізді? Жалпы бұл бүкіл пандемия уақытындағы карантин біздің жастар ресурстық орталығының ұйымдастыратын іс-шараларының офлайн форматқа ауысуына өз әсерін тегізді, ал басқаша ешқандай кері әсері жоқ. Қазір
сол баяғы халқымызда, баяғы екпінмен жұмыс жасаудамыз, тек біздің шараларымыз онлайн форматқа ауысып жатыр. Заманның талабына қарай үйреніп жатырмыз. Қазір қай бағытқа жалпы басымдық беріп жатырсыздар? Қазір біздер жалпы жастар ресурстық орталығының негізгі мақсаты, негізгі миссиясы бұл жастар арасында ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Біз қазір осы онлайн форматқа көшкеннен кейін көбіне осы форматта жаңағы белгілі бір саланың қызметтің мамандарымен осы жастарға ақпараттық, оның ішінде мемлекеттік және де басқа да қоғамдық, оның ішінде құқық бұзушылық бар. Одан кейін жаңа денсаулық саласына әртүрлі саладағы осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізудеміз. Жақсы, ал енді байқаңыз, жастар ресурстық орталығы әр сенбі сайын сенбілікке шығып жатырсыздар, иә? Негіз осы сенбілікке өз еркімен шығатын жастар көп пе қазір? Әрине, қазір тұрғындардың арасында, оның ішінде жастардың санасында эко мәдениет қалыптасып келе жатыр. Біздің әлеуметтік желілерімізге де осындай қала тұрғындары жазады. Біздің аудан, мүмілтек ауданымызда осындай қоқыс болып жатыр екен. Сіздер өз тараптарыңыздан келсеңіздер, бізде осы өзіміздің ауданның балаларын дайындап қояйық, бәріміз бірігіп жаңадай тазалық жұмыстарын жасайық деген сияқты. Жалпы бұл біздің сенбілік жұмыстарымыз, бұл өздеріңіз білесіздер, қала әкімінің бастамасымен 2 айлық тазалық айы жарияланған болатын. Қала әкімінің бастамасын қолдау мақсатында одан кейін қыстан шыққаннан кейін қыс бойы қардың астында жасалған қоқыстарды тазартуға мына коммуналдық мекемелердің қызметкерлеріне қолғабыс білдіру мақсатында біздер шыққан болатынбыз. Әлі күнге дейін бізде бейсенбі және сенбі күндері осындай үздіксіз тазалық жұмыстары жүргізілуде. Бұл жерде ешқандай жаңағыдай еркінен тыс емес, барлық жаңағы шарамызға қатысатын, акциямызға қатысатын жастардың барлығы өз еркімен ерікті түрде келіп қатысып жатыр. Енді сенбілік деп қалдық, жалпы байқап жатырсыздар, көріп жатырсыздар. Қаламыздың жалпы экологиялық, табиғаттың тазалығы, сондай сіздің ойыңыз қандай? Жалпы негізі жасыратыны жоқ, Ақтөбе қаласы басқа қалалармен салыстырғанда бір экологиялық мәселесі бұл қаланың шаң болып тұр. Бұл орайда қазір бізде осы кейбір экологиялық волонтерлар өздерінің үлесін қосып жатыр. Яғни қалада жасыл көшеттерді, одан кейін жаңағыдай кішкене бір гүл бақтарын жасау деген сияқты. Яғни бос жерлердің барлығына шаң көтерілмес үшін осындай жасыл көшеттер отырғызып, гүл бақтарын салып берген сондай қызметтер атқарылды. Егер осылай үздіксіз жұмыстана беретін болсақ, әрине алдағы уақытта Ақтөбе бұл жаңағы өзінің қазіргі жаңағыдай ахуалынан жақсаратыны сөзсіз. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Енді сіздердің инстаграмдарыңыздан байқадық, мен волонтермін деген байқау ұйымдастырып жатыр екенсіздер, иә? Ол байқауды ұйымдастырудағы мақсат қандай? Бұл жалпы волонтермін байқауының негізі ұйымдастыруына біздер Ақтөбе облысының студенттер альянсы және Ақтөбедегі Раян еріктілер тобы өздері осындай ұсыныс білдірген болатын, ұйымдастырайықшы деп. Әрине біз әрқашан жастардың бастамаларын қолдаймыз, сол бағытта басталған болатын. Жалпы мен волонтермін байқауы, яғни кез келген Ақтөбе қаласындағы, Ақтөбе облысындағы волонтер өзінің әлеуметтік желісіне осы волонтерлық бағыттағы жұмыстары бойынша жаңа кішкене бір пост жариялайды. Біз соның ішінде жаңағыдай волонтерлардың қандай бағыттарда, қандай әлеуметтік бағытты қолданама, жоқ, экологиялық бағытты қолданама. Сол бойынша бірінші өзіміздің волонтерлар базасын кеңейту ең бірінші мақсатымыз. Одан кейін осындай көп волонтерлар, көбісі жасырын түрде қызмет жасап жатқан бар. Соларды жалпы осы қала тұрғындарына осы әлеуметтік желі арқылы таныстыру мақсатымыз. Осы мақсатта ұйымдастырылған болатын. Қазір біздерде көптеген 20-дан астам осы волонтерлар осындай өздерінің посттарын жариялаған болатын. Солардың ішінен іріктеп комиссия осы қаладағы белді волонтерлар, волонтерлық топтың жетекшілері комиссия болып, солар ертең шешімін шығаратын болады. Енді қазір елімізде волонтерларға, еріктілерге, яғни көңіл бөлініп жатыр. Бұл жалпы еріктілердің еңбегі облысымызда жалпы қай салаларда сұранысқа ие? Негізі волонтер деген сөз біздің елімізде жасыратын жоқ, кенже ұғым. Жалпы қазір біздің Ақтөбе қаласында да волонтерлар жыл сайын көбеюде, жастарымыз осындай жақсылық жасауға әрқашан
бетістеп жатыр. Оның ішінде қазір бізде жастарымыз көбінесе әлеуметтік сала, оның ішінде қайырымдылық бағытта еріктілер қызметін атқаруда. Және одан бөлек біздерде қазір зооволонтерлар, яғни үй жануарлары, жан жануарларды қарайтын волонтерлар, және одан кейін экологиялық бағыттағы волонтерларымыз бар. Экологиялық бағытта волонтерларымыз біздің осындай төтенше жағдайлар департаментімен бірге, экология департаментімен бірге меморандум жасап, белгілі бір дәрежеде бірлескен жұмыстар жүргізуде. Бұл әрине волонтерлардың еңбектері осындай белгілі бір саланың мамандарынан тыс қалмағанын екенін көрсетеді. Одан бөлек біздерде жастар ресурстық орталығы кез келген волонтерлік топтармен өзара келісіміміз бар. Жаңағыдай әлеуметтік мәселе болсын, басқа да жағдайлар болсын, осы волонтерлармен бірлескен іс-шаралар жүргіземіз. Бұл қазіргі кездегі волонтерлардың деңгейінің өскені, волонтерларға назар аударылғандығының белгісі. Яғни бір жыл осы еріктілер жылы болды, сол жыл өз жемісін берді деп ойлаймын. Иә, әрине. Өйткені жыл басталған кезде Ақтөбе қаласы бойынша ғана 15-тен астам волонтерлік топ болатын. Ал жыл соңында бізде 50-ге тарта волонтерлік топ ашылды. Бұл әрине үлкен жетістік. Өте керемет нәтиже деп ойлаймын. Ал енді мына сіздер өткізетін бір мега жоба туралы айта кетсеңіз. Иә, біздің қазір сармайдай сақтап отырған бір жақсы жобамыз бар. Сол үшін қазір дайындалып жатырмыз. Күндіз түні осы жұмыс пен студияның арасында бұл жалпы әлемдік мега жоба, музыкалық мега жоба бұл Voice of Ақтөбе. Өздеріңіз білесіздер, жақында Ақтөбе қаласында Қазақстан дауысы жоба, музыкалық жобасының іріктеу кезеңі өткен болатын. Сол кезде өзіміз барып қарап кеткен кезде Ақтөбеде көптеген талантты жастар бар екеніне көзім жетті, жасыратыны жоқ. Ауылдан келіп қатысып жатқан жастар бар, оқу орындарындағы жастар бар. Солар келіп қатысқаннан кейін неге бізге өзімізге осындай бір жоба ұйымдастырмасқа деген ой келген болатын. Қасымызда осы Ақтөбенің өнер саласында жүрген жас өнерпаз жастар бар. Солардың басын қосып, қазір командада 15 шақты жастармен жұмыстанып жатырмыз. Бұйырса, бүгін біздің жобамызға старт беріледі. 25 мамырға дейін біздер жаңағыдай жастардың өтінімдерін қабылдап, бұйырса 25 күні жұмысты бастаймыз. Да. Соңғы сұрағымыз, жастар саясатында қандай мәселелерді қазіргі кезеңде өте өзекті деп ойлайсыз? Жастар арасында қазір екі мәселе ауқымды және әрқашан басты орында тұрады. Бірінші, жастарға арналған тиімді қол жетімді баспана мәселесі. Одан кейінгі екінші, жастарға арналған жалпы жастардың көңілінен шығатын жұмыс орындары мен олардың жалақысы. Осы екі мәселе қашанда қай жерде болмасын, қай елде болмасын, жастардың ең бастысы мәселесі. Бұл осы мәселе бойынша да біздер басшылық тарапқа, қала әкімшілігіне, мәслихат депутаттарына да өздеріміздің сауалдарымызды, ұсыныстарымызды білдірудеміз. Өздеріңіз білесіздер, 2019 жылы Бердібек Машбекұлы жастар жылы аясында жақсы жоба ұсынған болатын, 150 баспана жастарға Ақтөбе қаласының 150 жылдығын аясында. Сол бағдарлама жақсы жүзеге асқан болатын. Біздер қазір дәл сол сияқты бағдарлама әзірлеп, оны қала басшылығына ұсынудамыз. Егер бұл біздің жобамыз өтіп, қала әкімінің оң ұпайын алатын болса, бұл жоба жүзеге асып, көптеген ақтөбелік жас тұрғын өзінің баспанасына қол жеткізеді деген ойдамыз. Жақсы, ренжімесің ағын етін сөзіңді бөлейін. Жаңағы жоба аясында бір сұрақ қойғым келіп отыр, көрермендерімізге түсінікті болсын. Ол жобаға кімдер қатыса алады және өтінімді қалай тастауға болады? Қалай қатысуға мүмкіндік бар? Музыкалық мега жоба. Музыкалық мега жобаға Ақтөбе облысының 14-29 жас аралығындағы кез келген тұрғыны қатыса алады. Бұл міндетті түрде музыкалық білімі бар болсын деген сияқты ондай талап жоқ. Өздерінің кез келген бір композицияларын орындап, қазір енді қашықтықта бірінші турымыз солай өтеді біздің дистанционно. Олар өздерінің бір музыкасын орындап, видеоға түсіріп, оны біздердің ұйымдастырушы тарапының электрондық почтасына жіберу керек. Сол жерден біздер бірінші іріктеуді жасаймыз. Одан кейін екінші іріктеу кезеңіне жаңағы бірінші турдан өткендерді екінші іріктеуге Ақтөбе қаласында Қазылар алқасының алдында өнер көрсететін болады. Бұл жерден біз тағы іріктеп, жаңағы
турнирға, уже байқауға, екі турдан құралған байқауға 25 пен 30 шақты арасындағы жаңағы жас орындаушыларды қалдырамыз. Яғни екі іріктеу кезеңі және екі байқаудың кезеңі болады. Көп-көп рахмет студиямызға уақытыңызды бөліп келген үшін мың алғыс айтамыз. Құрметті телекөрермен, сіздерге таныстырып өтейін. Бүгін қонағымызда Ақтөбе қалалық жастар ресурстық орталығының басшысы Қалдыбай Нұрсұлтан бүгін студиямызда сұрақтарымызға жауап берген болатын. Құрметті телекөрермен, енді бүгінгі бір сағат көлеміндегі уақытымыз осымен аяқталуға жақын. Бүгінгі эфирді тізгіндеген Мира және де мен Ақниет сізге тамаша көңіл күй сыйладық деген ойдамыз. Бейсенбі біз сіздерді асыға күтетін боламыз. Жаңа таң бағдарламасы ұжымының дайындаған қызықтары көп. Сондықтан бейсенбі сағат 7:30-да Рика телеарнасын қосуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Тек қана жақсылықта жүздескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар. So that you don't know where my heart is at.